Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде 13-ші регион бағдарламасы. Студияда мен Нұргүл Жолымбетова. Әдетте де өздеріңізге Шымкент қаласында өткен тәулікте орын алған оқыс оқиғалар жайында баяндайтын боламыз. Ал сізде жариялауға лайық бейнематериал болса, экранда көрсетілген номерге WhatsApp арқылы жіберулеріңізге болады. Екінші ақпан күні сағат 10:30 шамасында Республика даңғылы мен Гагарин көшесінің қиылысында ер адамның мәйіті табылды. Ол көше бойындағы коммерциялық нысанның бірінің алдында жатқан. Оны көргендер бірден 102-ге хабар берген. Оқиға орнына жедел жеткен тәртіп сақшылары мен криминалдық топ жас шамасы 35-40-тардағы ер азаматтың өлі денесін анықтады. Болжам бойынша ер адам алкогольді ішімдікті асыра сілтеп алған секілді. Соның салдарынан көз жұмуы мүмкін. Дегенмен нақты анықтау жұмыстары жалғасуда. Бірінші ақпан күні кешкі сағат 19:00 шамасында жол апаты тіркелді. Салдарынан 8 адам түрлі дене жарақатын алған. Оқиға Тәукехан және Аймауыт көшелерінің қиылысында орын алды. Бізге жеткен ақпарат бойынша 93-ші бағыттағы автобус пен 77-ші бағыттағы газель соқтығысқан. Оқиға орнына полиция қызметкерлерімен жедел жәрдем келіп, зардап шеккендерге алғашқы медициналық көмек көрсетілді. Қазіргі таңда осы жол апаты бойынша әкімшілік құқық бұзушылық бойынша іс қозғалған. Нақты анықтау жұмыстары жүргізілуде. Ал екі көлік те айыптұраққа жеткізілген. Кезекті жол апаты 1 сағаттан соң Рысқұлов көшесінде орын алды. Бізге жеткен ақпарат бойынша Volkswagen және Priora көліктер соқтығысқан. Куәгерлердің айтуы бойынша екі темір тұлпардың бірі ішкі көшелердің бірінен шыққан, ал екіншісі ауладан шыға келеді. Сол мезетте жолды бөлісе алмаған көліктер соқтығысып тынған. Абырой болғанда жарақаттанған жандар жоқ. Дегенмен көліктерге түрлі шығын келген. Апат жағдайдың орын алуына кінәлі адам алдағы уақытта белгілі болады. Оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің жеке құрамы 98 жас маманмен толықты, деп хабарлайды баспасөз қызметі. Ол үшін арнайы жиын ұйымдастырылып, ардагер қызметкерлер де шақырылған. Олар жастарға үлгілі болуға және өз қызметіне жауапты адал еңбек етуге шақырды. Мәселен, оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаментінің кадр жұмыс басқармасы бастығының орынбасары полиция полковнигі Алмас Балтабекұлы Мзеев өз сөзінде қиыншылығы мен жауапкершілігі басым қызметке келгендерін айтып, жас мамандарды айығындағы жұлдыздар мен үстіндегі формаға құрметпен қарауды сұрады. Бүгінгі айтпағымыз осы болды. Егер де сіз күтпеген оқиғаның куәсі болсаңыз, немесе сізге тілшілердің көмегі қажет болса, онда 56-16-32 номеріне хабарласуыңызға болады. Ал егер өздеріңізде түсірілген бейнематериалдар бар болса, экранда көрсетілген байланыс номеріне WhatsApp арқылы жібере аласыздар. Естеріңізге сала кетейік, біздің түсірілім топ бір тәулік бойы кезекшілікте. Сіздермен бірге болған мен Нұргүл Жолымбетова, амандықта жолыққанша.